Жетісу облысының Кербұлақ ауданына қарасты Қызылжар ауылында бір көше мен төрт ауланы су басты. Күннің күрт жылынуына байланысты егістіктен егір баққан қар су Шыныбек көшесінің бойымен аққан. Абырой болғанда тұрғын үйлерді су басқан жоқ. Қазір су деңгейі төмендеп жағдай тұрақталды. Еріген қар суы Байғазы өзеніне құйылып жатыр. Жағдайды қалпына келтіруге жергілікті атқарушы органдар мен Жетісу облыстық төтенше жағдайлар департаментінің 66 қызметкері мен 11 бірлік техникасы жұмылдырылды. Олардың күшімен ауылдағы арық жүйесін тереңдету, инертті материалдарды дайындау және егістіктен аққан суды ауылдан бұру мақсатында арна қазылып жатыр.